Давайте артық қамқорлық пен артық жауапкершілікті алайық, иә. Артық қамқорлық пен артық жауапкершілік жиі кездеседі осы нәрсе. Осы проблема адамдарда, әсіресе осы қазақ халқында, өйткені кішкентайының кезінен бастап бізді мойнымызға ініміздің, қарындасымыздың, көрші қоңсының балаларының жауапкершіліктерін артып тастайды. Сен соған жауаптысың. Саған қарап алдыңғы дөңгелек қайда жүрсе, артысы солай жүреді. Солардың өміріне, тағдырына сен жауаптысың. Шындығында жоқ, сіз жауапты емессіз. Сіз оның алдында не ағалық, не әпкелік жауапкершіліктен аласыз. Болды. Жақсы. Қазір мойнымыздағы артық қамқорлық пен артық жауапкершіліктерді жіберейік, тапсырайық. Е? Медитация жасаймыз. Жақсы, көздеріңізді жұмыңыздар, терең демалыңыз. Терең мұрынмен демаламыз, ауызбен жай шығарамыз. Өздеріңізді еркін отырып, еркін сезініңіздер. Дем шығарған сайын денелеріңіз бос болсын. Өздеріңізді теңіздің бетінде қалқып жатқандай жапырақ, қалқып тұрған жапырақ секілді сезініңіздер. Қазір біз бойымыздағы артық жауапкершіліктерді, артық қамқорлықтарды тапсырамыз. Барлық санамыздағы барлық ойларымызды жібереміз өз еркіне. Аллаға тапсырыңыздар. Қазір өзіңіздің мойныңыздағы артық жауапкершілігі бар адамдардың белі ауырады, омыртқасы ауырады, желкесі ауырады. Кейде бас ауырады. Сондықтан осы жерлерде сіздің өзіңіздің балаңызға, мүмкін балаларыңызға, немерелеріңізге, күйеуіңізге, немесе әйеліңізге, отбасыңызға, немесе басқа да ағайын туысқандарға, ана әкеңізге деген жауапкершіліктер, қамқорлықтар болатын болса, соларды бір сканерлеп тексеріп көріңізші өзіңізді. Басыңыздан белге дейін аралықта, кейде аяқта болады. Бүкіл денеңізді тексеріп көріңіз. Қай жерінде ауыр салмақ тұр? Ауыр салмақ басып тұр да. Сол жерде сіздің бүкіл артық жауапкершілігіңіз, артық қамқорлығыңыз тұр деген сөз. Бүгінгі сабақтан менің ойымша сіздер түйдіңіздер, ол керек емес. Бүгінгі сабақты қабылдаңыз мейірім махаббатпен. Бүгінгі сабақты мейірім махаббатпен, шын жүрекпен қабылдаңыз. Енді айтыңыз. Я Алла, мен осы күнге дейін өз мойныма алған барлық басқа адамдардың жауапкершіліктерін, оларға деген артық қамқорлықтарымды өзіңе тапсырамын. Әрбір адамның жауапкершіліктерін өздеріне тапсырдым. Әрбір адам тек қана өзіне жауапты. Барлық менің өмірімдегі барлық адамдардың, оның ішінде туысыңыз бар, отбасыңыз бар, барлық адамдардың өмірін, тағдырын я Алла өзіңе тапсырдым. Өзің ретте. Олардың өмірін өзің ретте. Шығу жолдарын өзің көрсет. Өзіңнің қамқорлығыңа ал. Мен тек қана өз өмірімнің жауапкершілігін аламын. Және тек қана өзіме ғана қамқорлықты аламын. Деп жіберіңіз. Басыңызда, желкеңізде, бел омыртқаңызда, омыртқада, аяқта тұрған артық жауапкершіліктерді, артық қамқорлықтарды жіберіңіз. Жіберіңіз, шай ғана жіберіңіз, өз ақ кетеді. Жеңілдей бастайсыз. Шыға бастай денеңізден. Аллаға тапсырыңыз, я Алла өзіңе тапсырдым. Сен ырзық несібені берушісің, сен оны ретте аласың. Тапсырдық қой, мейірім махаббатпен жіберіңіз, тапсырыңыз. Енді
Я Алла, мен бүгінгі сабақтан көп нәрсе түйдім. Өзіңізге рахмет айтыңыз, түйсігіңізге рахмет айтыңыз, Аллаға рахмет айтыңыз, және маған рахмет айтыңыз, ұстаз ретінде. Өткен шаққа, осы шаққа, болашаққа рахмет айтыңыз. Мойныңыздағы қарыздар мен кредиттерге рахмет айтыңыз. Өткен сізге осындай сабақ үйретті олар. Енді сұраңыз, «Я Алла, сен маған осы қарыз бен кредит арқылы не айтқың келді? Не айтқың келеді маған? Қандай сабақ үйретіп жатсың маған?» Бірінші келген ой, бірінші келген жаңағы ішкі дауыс, ол сол жауап болады. Яғни Алла Тағала сізге осындай нәрсені үйретіп жатыр. Сөйтіп сол сабақты қабылдаңыз. Оны жазбасаңыз да болады. Осы жерге жазып бөлісіңіздер төменде комментарияға. Сөйтіп сол сабақты қабылдаңыз мейірім махаббатпен. Енді айтыңыз, «Я Алла, бұл қарыз бен кредитті өзіңе тапсырдым. Өзіңе тапсырдым. Маған үйреткен сабақтары үшін рахмет. Мен сабақты қабылдаймын, қарыз бен кредиттерді, «Я Алла, өзіңе тапсырамын. Маған шығу жолдарын көрсет. Маған шығу жолдарын көрсет. Маған мүмкіндіктер есігін ашып бер. Менің өмірлік күш-қуатымды арттыр». Сөйтіп жіберіңіз қарыз бен кредиттерді, Аллаға тапсырыңыз. Болды, Алланың өзі сізге жолдарын көрсетеді. Қазір мен бір деген санайын, бір дегенде көздеріңіз ашасыздар. 5 4. Бастан төмен қарай, аяқтан жоғары қарай денеңіздің жылып жатқанын, жеңілдеп жатқанын сезініңіз. 3. Екі. Ішкі жан дүниеңіздегі өзгерістерді сезініңіз. 12 мүшеңіз сезініңіз, отырған жеріңіз сезініңіз. Қазір бір дегенгізде үстіңізден Алланың нұры, шексіз мейірім махаббаты, шексіз молшылығы, шексіз берекесі, шексіз нұры, байлығы жауып жатқандай сезімде оянамыз. 1. Жәймен көзіңізді ашыңыз, терең демалыңыз. Сезініңіз, өмірді сезініңіз, жеңілдікті сезініңіз, бақытты, байлықты сезініңіз. Алланың мейірім махаббатын сезініңіз, қуанышты сезініңіз, жеңілдікті сезініңіз. Бүгін ертең өзіңізге бір сыйлық алыңыз. Өйткені сіз өзіңізбен үлкен жұмыс жасадыңыз. Қол жетімді бір сыйлық алыңыз. Окей? Жейтін нәрсе, ішетін нәрсе, киетін нәрсе болсын, айырмашылық жоқ. Ең бастысы мейір махаббатпен алыңыз және қабылдаңыз. Окей? Енді комментарийларды жазыңыздар. Кімде қандай сабақ үйретті Алла Тағала, қарыз бен осы кредит арқылы не үйреткісі келді? Білем, біреуіңізге жауап келмеуі мүмкін, бірақ ерте ме кеш пе ол жауап келеді. Жай ғана жатар алдында осы сұрақты қойып жатыңыз. Міндет түрде қарызы бар, кредиті бар барлық достарыңызға, таныстарыңызға таратыңыздар бұл видеоны. Бұл медитация қарыз бен кредиттен құтылуға көмектесетін медитация. Окей? Сіздің арқаңызда сіздің себепкеріңізбен қарыз бен кредиттен құтылып жатса үлкен сауап емес пе? Скриншот жасаңыз, өзіңіздің WhatsApp-ыңызда бөлісіңіз, Instagram-ыңызда бөлісіңіз, мені белгілеп қойыңыз. Ол сіздің маған бүгінгі менің жасаған қызметіме сіздің жасаған рахметіңіз болсын. Жарай ма? Окей? Әр нәрсенің өзінің құны бар, бағасы бар. Мен сіздерге өте құнды дүниені бөлістім. Енді осы құнды нәрсені ары қарай қарызы бар адамдарға тарату, ол енді сіздің міндетіңіз. Окей? Кем дегенде бір он адамға таратып қойыңыз. Ең болмаса олардың түйсігінде өзгеріс болсын. Ең болмаса ішкі жан дүниесінде тыныштық орнасын. Жарай ма?
соның өзі үлкен көмектеседі. Соның өзі үлкен ана адамға бір инерция береді, драйв береді, бір күш-қуат береді. Және осы медитацияны 7 күн жасаңыздар. 7 күн жатар алдында. Жасаған сайын, жасаған сайын, жасаған сайын, жасаған сайын сіздің көзқарасыңыз өзгереді. Жаңадан табыс көздері пайда бола бастайды. Көре бастайсыз, сезе бастайсыз. Жаңа мүмкіндіктердің есігі ашылып болады. Ал енді қалған тағы басқа блоктарды шешу үшін мен сіздерді тренингке шақырамын. Тренингке келіңіздер, қатысыңыздар. Төмендегі мына нөмірге жазыңыздар 8-707-679-8140-қа. Бүгін айтпақшы, тренингке тіркелудің жеңілдікпен тіркелудің соңғы күні. Ертең 30-шы маусымда, жексенбі күні ақшалай блогыңды шеш атты тренинг болады. Бұл жерде біз ақша санауды үйренеміз, ақшаны жоспарлауды үйренеміз, басқа да әртүрлі ақшалай блоктарды анықтап, трансформациялауды үйренеміз. Бүгін медитация арқылы біз 4 блоктың біреуін ғана шештік. Онда да егер сіздер қайта-қайта жасасаңыздар, дұрыса шешіледі деп ойлаймын. Қалған 3 блоктар болатын болса, немесе тағы басқа блоктар болатын болса, оны тренингте құдайласа шеше аласыздар. Онлайн қатысуға болады. 5000 орна бүгін 27 сағат 12 дейін 3000 теңге. Одан кейін 5000 болады. Офлайн келіп қатысаңыздар да болады, бірақ қазір орын бар ма жоқ па білмеймін. Оны көмекшіме хабарласып біліңіздер. Офлайн келіп қатысу 10000 теңге. Жеңілдікпен 8000 теңге. Жалпы әр 2 апта сайын бұл тренингті біз өткізіп отырамыз. Ақша санауды үйренейік, ақша жинауды үйренейік, ақшаны жұмсауды үйренейік. Осы 3 нәрсені үйрену арқылы түбі миллионер боласыздар. Иншалла. Миллионер болмасаңыз, менің келіп бет ұстаңыз. Алмас, мен санауды үйрендім, жинауды үйрендім, жұмсауды үйрендім, мен әлі сол баяғы адаммын деп. Бірақ баяғы адам болмайсыз, өйткені осы 3 нәрсе сізді байлыққа жетелейді. Сіздермен болған Алмас Ақын, ұстаз, психолог, қаржыгер экономист, 11 жылдық тәжірибесі бар Алматыдағы рухани жаңару орталығының жетекшісі боламын. Бөлісіңіздер, ойларыңызды, пікірлеріңізді жазыңыздар, әсіресе көбірек жылы лебіз жазыңыздар. Барлықтарыңызға бақыт тілеймін, сіздер де жазыңыздар. Осы комментарийді оқыған адамның барлығына бақыт тілеймін, байлық тілеймін, екі дүниенің жақсылығын тілеймін деп жаза берсеңізші, оның бәрі сізге айналып келе береді ғой, құдай қаласа. Әрбір қазақтың отбасы, әрбір қазағым бай болсын, бақытты болсын және қуатты болсын. Келесі тікелей эфирде, келесі сабақта кездескенше. Бірақ келесі сабақта блокнотпен келіңіздер, әйтпесе классқа кіргізбеймін. Жарай ма?